Ассалаумағалейкум, ән сүйер ағайын. Сәл уақыттан кейін сіздер біздің кезекті ән додамыздың куәсі боласыздар. Қазақ әнінің қара тасты жібітіп, қара түннің тыныштығын қарс айыратын құдіретін сезінем десеңіздер, назарларыңыз біздің арнада болсын. Тылсым тіршілікте әңгі айналмаған нәрсе кем деген шығар. Сағындырған сезімдер мен таусылмайтын төзімдер, бұлақтың сылдыры мен жапырақтың сыбдырыдан, махаббаттың мұңы, қыз бен жігіттің сыры, жақсылықтың нұры бәрі-бәрі әнді өмір сүруде. Осынау біздің дүбірлі бәйгемізде, дүбірлі додамызда әңгі арналған ғой. Сонымен эфирде 8 қырлы телебайқауы. Көңіл көліне жалтырап тұнған, шолпан жұлдыздай жарқырап тұрған арқан дерін насихаттаушы әншілер сайысқа түсуде. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Қанымызда тулаған төл өнердің тізгінін ұстаған Әлқиса ұлт аспаптар ансамблі дирижері, Қазақстанның мәдениет қайраткері Нұрғиса Тілендиевтің шәкірті Самат Мәлімбай. Енді бәйгеміздің қазылар алқасының мүшесімен таныс болыңыздар. Мемлекеттік сыйлықтың иегері, профессор, Қазақстанның халық әртісі Қайрат Байбосынов. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері ұстаз Сәуле Жанпейісова. Филология ғылымдарының кандидаты ұстаз белгілі жыршы Ұлжан Байбосынова. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі ұстаз Ержан Қоспармақов ортамызда отыр. Дәулескер күйші Қазақстанның мәдениет қайраткері Абдулхамит Райымбергенов. Сегіз қырылының бүгінгі санына дәстүрлі әндерді ту етіп жүрген жалынды жігіттер түспек. Қарсы алыңыздар Төлеутай Серіков. Төлеутай Серіков Семейдің қасиетті Шұбартау топырағына нәр алған. Қайрат Байбосыновтың шәкірті ұлттық консерватория қабырғасында оқып жүріп, халықаралық шабыт фестивалінің Әміре Қашаубаев атындағы республикалық ән байқауының және жыл сайын өтетін көптеген түрлі байқауларға қатысып, жоғары дәрежелі жүлделі орындарға ие болған. Сонымен қатар Түркия, Қытай, Ресей, Қырғызстан, Израиль елдерінде гастрольдік сапармен өнер көрсеткен жастар одағы Серпер сыйлығының лауреаты Төлеутай Серіков дәл біздің қарсы алдымызда тұр. Қош келдіңіз Төлеутай. Біздің ән бәйгесіне енді сіздің атақ дәрежелеріңіз кемде кем емес, сондықтан біраз жер аралаған екесіз, сол шетелде жүріп көптеген жандардың жан жүрегін әнмен, біздің қазақ жырларымен тербетіп қайтқан шығарсыз. Қалай болды? Әрине, қазақтың әндері қашанда тыңдаушысын селт еткізбей қоймайды. Өйткені қазақтың әніне бірінші таңғалып тамсанатын нәрсесі ол жаңағы шетелдіктердің жаңағы қазақтың әніне дегені, жаңағы атадан балаға, ұстаздан шәкіртке мирас болып келе жатқанына бір таңғалса, екіншіге жаңағы біздің әндеріміздің, қазақ әндерінің еркіннің ырғақтағысы, ауыспалар ырғақтағысы және де кең тыныстылығына көбіне таңғалып тамсанып жатады. Олай болса сіздің қарсыласыңыз біздің келесі сайыскеріміз Амангелді Күзеубайды. Қарсы алыңыздаршы. Амангелді қойнауы кенге бай, Жезқазғанның ұланы. 2003 жылы Көкшетауда өткен Атамұра республикалық фестивалінің бас жүлдесін иеленген. 2007 жылғы Жүсіпбек Елебеков, 2008 жылғы Дәнеш Рақышев атындағы республикалық байқаулардың жүлделі орындарын жеңіп алған міне қарсы алдымызда тұрған Амангелді Күзеубайға да қошемет білдіріп қойыңыздар. Амангелді, қош келдіңіз. Енді сонау Жезқазғаннан шығып кеншеме сәнші болуыңыздың да бір сыры бар шығар. Енді әрине жезқазғандықтардың бәрі кенші, енді ішінен бір екі ән шықса да артық болмайды. Себебі кешегі Тайжан Қалмағанбетовтер бар, солардың іздерін бассақ, Майасар Жаппақовтар бар, солардың іздерін басып осы сал серілік өнерді әрі қарай жалғастырып шыңдасақ артық болмас деген ойдамыз. Абай атамыз ұйықтап жатқан жүректі ән оятар деген ғой. Ал біздің жан жүрегімізді қазір қос сайыскеріміз тербейтін болады. Алғашқы бөлім көңіл ашар басталды.
Ал құрметті сайыскерлер, сіздер дайын болсаңыздар, біз алғашқы бөлімімізді бастайық. Бұл жолы қайсыңыздан қайсы асықты? Төлеутай Серіковтің таңдаған асығы қызыл түсті. Демек, көңіл ашарды бірінші болып Төлеутай Серіков бастайды. Ал Төлеутай, көңіл ашартсыз бастайсыз. Қай әнге көңіліңіз бұрып тұр орындауға? Ақиық ақын Иса Байзақовтың желдірмесінен бастайын деп отырмын. Бәрекелді. Әні кезінде қазақ әніне тыңнан қосылған жаңаша дәстүр ретінде орын алған. Керемет ән, тыңдайық. Алғалқа келді кезін жайлай тұн бұлбұлдай, бақшадағы сайрай тұн өнердің қиясына шыққан сайын болаттай, тастан табан таймай тұн жөнелдім. Желдірмемен желдей есіп қырандай, аспандағы самғай тұғын даусым, дауылпаздай дабылдаған екпінім, самолеттей саулай тұғын тізейін. Өліңді мер вертті есенен, төрт жолыптың қалмай тұғын өнерлі, жастарыңы серіні бал әніді желдірм аттай. Самғай тұғын ай, Өрдіңде қарағайдың еркесіне Исаның шығып кетті шелкесіне домбыра, екшекті тоғыстеріне арқаның, кез болдың ғой серкесіне қолқының. Қопшы менің қағайы бүліңнің, мен дезейін өлкесіне самғайын, қанатымды желі еріп қонғандай оқ жетпесің. Өркешінен келді құрдасым, сіз желдірмеге қай әнмен төтеп бермекшісіз? Ән өнеріне жаңашылдық, өзгешілдігі әкелген, өзінің заманда би болыстарға атсыз жаяу жүріп шапқан жаяу мұзаның әні Ақсисар. Қадірменді көрермендер, сахнада Амангелді Күзеубай. Ақсисар қызала сиса, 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 қалмайды ау кәмгәрі жаяу заралық қылса. Шорманның Мұстафа сау атымдал, атандымы сол себептен жаяуым осал. Ақсиса қызылы сиса, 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 қалмайды ғымдәрі жаяуы жаралық қылса. Байлары орыс қазақ қашқыны дейдай, көререме қашқындықтың күніме тобыса бейм. 300-ге ваттым мәлімі жаяуымыса, қалмайды ғымдәрі жаяуы жаралық қылса. Аттыдан жаяуы жүріп кегін алған, жігіттер шаман келсе маған оқсам бейм. Ой, гек-кай, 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 гай-га, гигигай, ой, гигигай-гай, гигигай-га, гигигай-гок, гигигок, гигигок, гигигай-га, гигигай-гок, гигигок, гигигигай-гай-гай. Сонымен көңіл ашардың шартын бұл екі сайыскерде орындады. Ал енді оның қорытындысын екінші бөлімнің соңында төрешілердің өз аузынан еститін боламыз. Ал ендігі кезеңде бұл кісілердің ән қоржында неше ән бар екен, оны жатқа білетіндіктер жайында білетін боламыз. Сонымен ән көк бар.
Көктем келіп далаға қызғалдақтар гүлдейді. Қызғырқынға көз салмай жігіт шіркін жүрмейді. Ойын сауық бәйгеде ән айтысы басталмай, кештің сәні кірмейді. Арқаның дәстүрлі әнінен бір әнді қайырмасын шумағымен орындайсыз. Оны сіз қайтарып орындап, келесі басқа әнді орындауыңыз керек. Сөйтіп бұл бөлім шамамен 10 минут көлемінде жалғасады. Егер біреуіңіз кідіріп жатсаңыздар, бұл ән көкпар сол жерден тоқтатылып, қарсыласыңыз жеңімпаз атануға бір қадам алға қадам жасайды. Ал толық орындап шықсаңыздар, онда сіздердің орындаушылық шеберліктеріңізге қарай төрешілер өздерінің бағасын береді. Сөйтіп бұл бөлімде жоғарғы 10 ұпайды еншілеу мүмкіндігі бар. Сонымен бастайық. Іштегі ғашықтың жарасау Қазақтың данасы жас үлкен ағасы бар демен сені деге бір адамзат баласы бар демен сендей бір адамзат баласы шарлаян жардая жігіттердің талабы зор екеуі де тапқырлық танытуда көз майын Шақын жүр әлпеш Деген ай, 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 ай Үдай ардақты ғауай Ей, арман ай, арман ай Өдеді дүние шалған айтқан әй келмей қалсам көңіл әй шіркін арман ай арман ай өтеді дүние жалған ей ей арман ай
арманай, жалған о жалғанай, өтеді дүние бір арманменен. Базарың құтты болсын, ардақ тілім, ардақ тілім, қояндым, қояндым. Туғы түргін туман делім ау. Қарқарал сұлу көкшіп, жер шоқтығып, жер шоқтығып, сарарқа, сарарқа. Алтын арай, асқар белім ау. Жер шоқтығай көкше тау, талғарағай бақша бау, бауырыңда бар сексен көл, есің жұпар аңқидау. Бауырыңда бар сексен көл, есің жұпар аңқидау. Мөлт еткен күн шасында шебегін шелім ай, оқ жетпес көкше таудай, мекен деген, мекен деген, тел қара, тел қара. Сен көл, желіңі жұпар аңқидай. Қарқаралы басында шалғызар шақатта жүрік сол қалқай, мұсылман ша кішкенеден бір көскен сәулем едің ау, ғұмырың аз ба көппе ова дариғай, қалқадай әлде қанша. Жастықтың әсерімен о шіркіні салдамаса айранда көл жағалай бітеді ау, көкше қырақ ән салмаң қайдеді ау, ләйлім шырақ қозыбайдың үйінде.
жәлес болама. Әнекен бір жан салған о, дарығай қалқаш ау жайма жуа. Өттің жалған кештім сайран, оға шіркін бозбала, жастық әсерімен шіркін ай салдым сайрана. Ал енді бұл қос сайыскердің нақ бағасын біздің қазылар алқасы өзінің пікірін білдіру арқылы білдірсін. Жалпы бұл жерде енді мынау сахнада жүргендіктің де көп пайдасының бар екені көрініп атты. Оның бер жағында мынау Исаның желдірме сөзі нағыз сахнаның әні ғой. Оның үстіне отырған мына көрермендің де делебесін қоздырып отыратын. Сол жағына келгенде Төлеутай өте тапқырлық танытты деймін. Әрине бұл жерде ақсиса өте сахнаның әні емес деген мақсат емес. Сол себепті де мен Төлеутайға 10 балл бердім, Амангелдіге 8 балл бердім. Ән көп барда бұл жерде де мынау әндер өте жақсы таңдалған. Бірақ та қанша дегенменен әлгі мынау сайысқа түскеннен кейін бе екен мынау бір таң асыруы аздау болып жатыр ма Амангелді інімнің? Төлеутайға бұл жерде де 10 беріп Амангелдіге 8 болды. Талант енді Алладан беріледі ғой, ал тәжірибе ол өмірден жинақталады. Сондықтан ең бастысы бірінші әншіде талант болу керек деп ойлаймын. Тәжірибе келе келе болады. Бүгінгі Амангелді мен Төлеутайдың алғашқы көңілашар байқауында екеуінде таңдаған әндері өте сәтті. Бірақ бұл жерде мәселе әншілікте. Төлеутайдың мына Исаның желдірмесін орындауы маған ерекше ұнады. Бұл көп орындалмай жүрген ән болса да, бұл Төлеутайдың әні екендігіне риза болдым. Ал Амангелдінің орындауындағы ақсиса әрине әлде де болса бір жігерлілік, не болмаса бір жаяу мысаның осы әндегі айтатын ойы, мақсаты әлде де жетіңкіремей жатқан сияқты. Осы жағынан Төлеутайға 10, Амангелдіге 8 ұпай қойдым. Ал ән көп барда тағы да Төлеутай өзінің басымдылығын көрсеткен сияқты. Енді сүрінбейтін тұяқ жаңылмайтын жақ болмайды дейді ғой. Сондықтан бұл жерде де Амангелді біраз жерден сүрініп кеткендігін көрдік. Әнші әрдайым өзін мықты формада көрсету керек деп ойлаймын. Осы жағынан алғанда Төлеутайға 9, Амангелдіге 8. Төлеутайға 10, ал Амангелді енді бұл сайыста өзінің мүмкіндігін толық көрсете алмады ғой деп ойлаймын. Сондықтан Амангелдіге 8. Ал ән көкпар сайысында Төлеутайға 10, Амангелдіге 9. Менің бағам Төлеутайға 10, Амангелдіге 8 болды көңілашардан. Ал екінші ән көкпарынан Төлеутай 9, Амангелді 8. Әншілер тыңдарманның санасына сіңдіріп, жүрегіне жеткізе білгенде ғана ол өзінің бағасын алады. Солай емес па Қайрат аға? Енді екеуі де менің оқушым, екеуі де менің балам. Маған да қиын болып отыр, оңай емес, сіздер байқаңыздар. Сондықтан Төлеутай енді үлкендігін көрсетті, қанша жыл деген оқушым. Ол енді әлгі сахнада, халықтың алдында жүрген, күнде концертте жүр, пісіп, жетіліп келе жатқан көрсетеді. Ал енді мына кім Амангелді болса, оқуды биыл бітірді, сарауыз балапан дегендей. Бұған әлі халықтың алдында шығу керек, әлі қайнау керек, әлі бірақ процент талант қалған еңбек дейді өнерге. Сондықтан екеуі де еңбек жансын. Осылар кісілердің менде бағам бірдей, алдарынан жаңағы жақсылап шыңдай берсін. Енді халық әрі қарай тыңдап отыр, көріп отыр көрермендер. Ертең солардың алдында жарқыраған екеуі де жұлдыз болсын демекпін. Бірінші көңілашарда Күзеубай 8, Төлеутай 10, ән көкпарда Амангелді Күзеубай 9, Төлеутай Серіков 10. Нағыз мықтыны анықтау бұл 8 қырлы телебайқауының бірден бір мақсаты.
Алда бұл сайыскерлердің білім деңгейін анықтайтын боламыз. Жігіттер, тек алға. Өлең сөздің патшасы деген Айдармен келесі бөлімді бастаймыз. Қадірменді сайыскерлер, мына қарсы алдыларыңызда тұрған монитордағы ұяшықты кезек-кезек бір-бірден алмасып үш рет қатарынан таңдайсыздар. Бұл сол ұяшықтың арғы жағында бір әннің мәтіні жасырылған. 10 секунд барысында сіздер тыңдап, ол әннің аты мен авторларын айтуларыңыз керек. Егер таппай жатсаңыздар, сіздер өздеріңіздің жанкүйерлеріңізге арқа сүйейсіздер. Олай болса, сіздер толық берілетін саннан 5 ұпайды шегеріп, яғни 5 ұпайды ғана қанжылай аласыздар. Түсінікті ғой? Олай болса, төке сізден бастайық. Қай ұяшықтан қайсы? Төрттен бастайық. Шіркін көңіл басылмас, жанған өрттей, құрбың кетсе қасыңнан тіліңді алмай. Қақан серінің әні шем шығамыр. Мен төрешілер сіздің жауабыңызды дұрыс деп қабылдап отыр. Қормияның келмейді қалшылдамай ол шегіт сұлу көріңер қаршы қалмай ау вәуай шеркін көңіл басылар жанған өрттей қорбың кетсе қасыңнан тіліңді алмай сайраған сандуғаш пен бұлбұл құстай ей жігіт атың шықпас уәй Қаусылар ма өрит-тарит-то, Вай-то, өрит-тәй. Өй деген әй, ал Амангелді сіздің таңдайтын ұяшыңызға сізге сәттілік алып келсін. Қай ұяшық таңдайсы? 14 қылайық бізді енді. Айғайлап, аспандатып, жүз құбылтсам, кетеді бойым балқып, қызып қаным. Бұл көгаршын әні Жай Мұсаның. Дұрыс, төрешілер солай дейді. Ал көгаршын ән ерке сауы баппен айтсамы ер жігіт не болады ауы серттен тайса. Өйде. Айғайла баспандатып жүз қабылтсам кетеді Бойым балқып қызып қаным үрдәдәйдім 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 Қайсан жақын болып тұр жаныңызға. Тоғыз болсын. Сүйіпті сүйіскенде сағынғаннан талады қарай-қарай екі көзім. Бұл Біржан Салдың әні Айбозым. Дұрыс, Айбозым. Қозыбайдың үйінде мәжіліс боп, әні екен сонда салған жайма шуақ. Біржан Салдың әні жалғыз арша. Дұрыс дейді тұрышылар. Көл жағалай бітеді
ән салмағын қайды ләйлім шырау. Қозыбайдың үйінде мәжіліс болабы, ән екен сонда салған уадаригау қалқатай жаймашуа. Бәрекелді. Ал Төлеутай, тапқырлыңызды тағы танытыңызшы. 12-ші үй ашықты. Көзімнің қарасындай сәулемедің, көңілімнің қуанышты дәурен едің. Қалыған аққым. Дұрыс, қалыған аққым. Бәрекелі, осы жол сізден шалыс баспаңыз. Қай санды таңдайсыз? Енді 5-ші санды көрейік. Кір жуып кіндік кескен қайран елім, артымда бір көрінбей қалдау деймін. Мәди Бәпейұлының әні, Қарқаралы. Ауылымның талдау деймін, жағалай ел жайлауған ау бардау деймін. Кір жуып кіндік кескен қайран жерлер, артына бір көрінбей ай қалдау деймін. Құрметті көпшілік, өздеріңіз көп болғандай, бұл сайыста еш қайсысы сүрінген жоқ. Осымен бұл бөлім тамамдалды. Ән өмірдің, табиғаттың өз туындысы, ол халық өмірінің сәулесі. Ән ұрпақ үшін ата мұрасындай сақтайтын, қастерлейтін аманат. Ал сонымен, құрметті сайыскерлер, бұл бөлімде сіздердің жалпы білімділіктеріңіз сынайтын боламыз. Қарсы алдыларыңызда тұрған мониторда өздеріңіз көргенде 50 ұяшық жасырылған. 50 ұяшықтың ар жағында белгілі бір әншінің орындауында ән айтылады. Оны сіздер таңдау барысында көресіздер, сіздерге қойылатын талап сол әннің авторы мен әннің атын айтуларыңыз керек. Уақытты үнемдеңіздер, себебі 10 секунд уақыт қана беріледі. Алғашқы секундтан тапсаңыздар 10 ұпай еншілейсіздер. Ән тыңдала басталған кезде сіздердің уақыттарыңыз да шегеріледі. Ал егер дәл таппай жатсаңыздар, онда сіздер өздеріңіздің жанкүйерлеріңізге, арқа сүйеулеріңізге болады. Сондықтан түсінікті ғой. Бұл жолы сізден бастаймыз. Бірінші ұяшықты таңдаймын. Жүсіпбек Елебеков, айтпай. Жүсіпбек Елебековтің орындауында Біржан Салдың әні, айтпай. Кімнің әні? Біржан Салдың әні, айтпай. Бәрекелді. Ал сіз таңдаңыз. 30-ды. Қайрат Байбосынов орындаушысы әні... Әннің аты? Әннің аты... Жамалғыз ау деймін шамасы. Жамалғыз, авторы? Авторы Ахан Зерніка. Дұрыс. Үшті таңдайын. Жәнібек Кәрмен. Жәнбас Сипарыл. Бәрекелі. 25-ші ұяшық таңдай келді. Кештіміз са. Тағы да қалдыңыз. Байғабылдың орындауында... Байғабылдың орындауында... Біржан Салдың... Сіз біліп тұрсыз ғой деймі, ә? Біржан Салдың... Уақытыңыз бітті. Енді сіз жауап бересіз.
Біржан Салдың әні жалғыз аша болу керек. Біржан Салдың әні жалғыз а. Орындайтын? Орындайтын Байғабыл. Байғабылдың орындауында. Бісміллә Балабаев па? Қосымжан Бабақов. Өкінішке орай, бұл әнді ешкім таба алмады, сондықтан біз бұл әннің толық нұсқасын тыңдайық. Қане назар салыңыздар. Қарқаралы басында жалғыз арша қатқа жүрек сол қалқаз едек сонша. Ал енді сіз соңғы мүмкіндігіңізді пайдаланып көріңіз, бәлкім осы жол табатын шығарсыз. 12-ші ұяшықты көрек. Мәдидің әні Қарқаралы. Орындайтын? Орындайтын Жүсіпбек Елебеков. Мәди Бәпи, Мәдине Тешекеевтің орындауында Мәди Бәпиұлының әні Қарқаралы. Сіз де қателестіңіз, көрдіңіз, төрешілер осы сөзімді айғақтайды. Ал енді біз толық нұсқасын тыңдайық. Атыңнан айнадай Қарқаралы, сені мұт мене қайғы. Ал сіздің соңғы ұяшықты таңдайтын мүмкіндігіңізді байқайық. 29-шы ұяшық ашылсын. Жазылдың ба Балуан Шолақтың әні Ғалия, орындайтын Мәден Тешекеев. Осы жолда қателескендігіңізді төрешілер айтып отыр. Сіз жауап беріңізші, қане көрейік. Жәнібек Қарменовтың орындауында Балуан Шолақтың әні Ғалия. Дұрыс, бәрекелді. Бұл орындалған екі әнде Жәнібек Қарменовтың орындауында болған. Әнге құмар ғой. Біреу қолына домбыра алып, ән салып бастаса, 8-дегі баладан 80-дегі шалына дейін жиналады. Ал осындай тыңдайтын құлақ, қолпаштайтын халық барда жаңа әннің тұсауы кесілмей тұрмай ма? Олай болса сіздерден, құрметті сайыскерлер, үй тапсырмасын талап етеміз. Бұрын соңды ешкім орындамаған, ешкім білмейтін жаңа шығарманың тұсауын дәл осы арада кесулеріңіз керек. Сонымен кезек сіздерде. Қайжан Қалмағанбетовтің әні Ұлытау деген Ғалым Мұхамедин ағамнан алдым, соны орындап берейін. Сау кесіледі бүгін. Ауылым Ұлытаудың ей, ау даласында ой, сау қайын Дәрі-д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 әр
Ән бар ма, өлең бар ма, о Естілмей повай, ари-дари-дари-давай, жүрген қазақ баласына. Ол әридада едем, ах, ол, әгәгәгәк, әгәгәгәк, ах, Яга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 г
таудың ей. Оу, қарамасы ой, секілдің пове, яри-дари-дари-да оу, қатар түккен ярасым. Көлде қаз, өрде киеге, оу, сайда тотовай, арналған пове, яри-дари-дари-дави, туған жерім жыранасы. Повәри-дари-дем, ахо, әгәгәгәк, әгәгәгәк, ахе, әгәгәгәгәгәгәйге. Сіздердің назарларыңызға Ауылым атты әнімнің соңын кестіріп алайын деп отырмын. Қабыл алыңыздар. Қайсысы жартылай финал өтті? Оны төрешілеріміздің соңғы қорытынды шешімінен білеміз. Ал, Ержан аға, сізден бастайық. Жалпы, өзі мынау соңғы бөлім, 5-ші бөлім. Біраз осы бүкіл хабардың бір мәйегі іспеттес, жиынтығы сияқты да. Елді қызықтыратынын да, біздің де асығып күтетініміз осы соңғы 5-ші бөлім болып отыр. Енді екеуі де бір ақылдасқандай, осы туған жерге деген сағыныштарын білдіріпті. Екеуі де ұнады маған. Мен екеуіне де 10 деген балл қойдым. Қазір осы екі әншінің де орындауындағы айтылған әндерді бірінші рет естіп отырмын. Әсіресе маған мына Амангелдінің орындауындағы Тайжанның әні ерекше әсер қалдырды. Осы әнді сақтап, осылай етіп жарыққа шығуына себепкер болған жаңа ғалым ағам деп айтып жатыр. Бұл шынында да бір жоғалған алтынның қайта табылған сияқты маған әсер берді. Сондықтан
Амангелдіге үлкен рахмет осы Тайжанның Ұлытау дейтін әнін бүгін жарыққа шығарып. Бәрекелді. Ал Төлеутайдың бүгінгі өз әнін орындауы туған жерге деген ауылым деп атаған екен, маған бір түрлі бұл әннің аты туған жер деп аталу керек сияқты. Сөзін де өзім жаздым, әнін де өзім шығардым дейді және өзі орындап тұр. Бұл бір мына бүгінгі біздің хабарымызға дәл келіп тұрған сияқты. Екеуіңе де бірдей 10-10 деген ұпай беріп отыр. Осы жолы осы сайыста екеуі де мықты ма деп қалдым мен. Өйткені мына Амангелдінің, Тайжанның әнін қайта халыққа ұсынғанына соған өте өз тарапымнан ризашылығымды білдіргім келеді. Бәрекелді. Амангелді. Осы керемет әнді халыққа қайта ұсындың соған. Ал енді жаңағы әдепкі сөзінде айтқан болатынмын Төлеутай жайлы. Нағыз әнші, шебер орындаушы деп ем, енді бұған нағыз сал, нағыз сер деген тағы қосқым келіп отыр. Сондықтан екеуіне қоятын ұпайым 10-10. Мен байқап қалдым, бұлар көсілген сайын, ең соңына келгенде бұлар көсіле түскенімді қайран қалып отырмын да. Сондықтан екеуіне де 10 деген баға қойдым. Шындығы кескенде мен де екеуіне 10-10 қойдым. Ал енді бірінші қуандарым мынау Амангелдінің Тайжанның әнді ұлтауын естіртуі, өйткені Тайжан ақын кезінде халық жауы батылып кетті. Тайжан ақын кешегі Нартай ақының ұстазы болған, Сырнаймен айтқан осы әндердің бәрін боксы. Боксы Күлібірайдың туған жиені, Күлібірайдың өзі домбыра Сырнай деп, Сырнаймен айтқан орындаған адам. Сондықтан енді қайырлы құтты болсын, сол енді ел арасында белгісіз болып ұмытылып қалған, айтуға кезінде қорыққан әндер ғой міне, шығып отыр. Сондықтан қайырлы болсын, жақсы орындадың. Осылай ізденістен тайма зіне беремін. Төлеутайдың енді ауылым әні өте әдемі, мелодиясы, бояуы, сол өзінің талабы бар екен. Рахмет. Жартылай финалға 7 ұпай айырмасымен Төлеутай Серіков шықты. Сонымен 8 қырлы теле байқауының жалпы бөлімдерінің ұпай қорытындысы бойынша 189 ұпайды алған Амангелді Күзеубаев. Ал 196 ұпай еншілеген Төлеутай Серіков. Яғни бағы жанған Төлеутай Серіковті құттықтаймыз шын жүректен.